кітап оқып бітірдім. Бұл осы аптадағы бір 15-ші кітап шығар. Жылдам оқу сіздің ойыңызша осылай кітап оқу ма? Бүгінгі видеода жылдам оқу рас немесе миф екенін айқындайтын боламыз. Мен Назерке, сана орталығының негізін қалаушыларының бірімін, сонымен қатар жылдам оқу курсының оқытушысымын. Көп жағдайда жылдам оқу деген кезде көп адамның ойында жаңағындай әрбір бетті бір қарағаннан оқып түсіну. Бірақ шындығына келгенде бұл енді мүмкін де шығар, кейбір енді видеолар немесе жаңағындай ютубта жүрген қазақстандық ең мықты тез оқитын қыздың видеосын көріп алады көбісі. Дегенмен жылдам оқу бұл қазір мектеп кезінде 100-120 сөз немесе 200 сөзге дейін оқып бізді әлде қалай үйретті. Бірақ өкінішке орай біз сол дәрежеде қалып қалдық та, оны ары қарай ешқашан жақсартқан жоқпыз. Біз жылдам оқуда бұл қабілетті кем дегенде 2-3 есе асырамыз. Яғни 300, 500, 600 сөз минутына оқу ол әлде қайда мүмкін, және бұл түсінікке ешқалай кері әсерін бермейді. Тек қана керісінше сіз жақсырақ түсінетін боласыз. Мысал келтірейін. Біздің миымыздың ойлау қабілеті бір 300 сөз минутынан көбірек, яғни ол сондай ақпаратты өңдей алады. Бірақ біз кітапты алып 120 сөз минутына оқитын болсақ, ол ой мүлдем бөлініп кетеді. Мысалы, мен сіздермен видеоларды осындай жылдамдықпен жүргізетін болсам, сіздің қазір ішіңіз пысып кеткен шығар, немесе түсінбей жатқан, не болды, неге жай сөйлеп кетті деген секілді. Тура сол секілді біз былай кітапты оқып жатқан кезде, өзіңіз байқап қараңыз. Мен сіздермен жаңа баяу сөйлегендей, біз егер 120 сөз минутына оқып келе жатқан кезде, бірақ ойымыз 300-ден кем дегенде кеме емес, яғни ең кемі 300 сөз минутына ойланады. Біз оған бетеп аламыз да өте баяу, асықпай оқи бастаймыз. Содан миымыз не істейді? Біз тексті енді басын ғана оқи бастадық, ойымыз ертең жоспарымыз қандай еді? Қап анаған бағана сатушыға өстіп жауап бергенімде ғой, немесе қап ана қыс келе жатыр, балалардың аяқ киім жаңарту керек еді деген сияқты мүлдем басымыздағы ойлар басқа жақта болады, ал көзіміз оқи береді. Қарап отырсаңыздар, жылдам оқу ол керісінше біздің ақпаратты жақсырақ түсінуге әлде қайда әсерін жақсы тигізеді. Сондықтан жылдам оқуды меңгеріңіздер, кемінде өзіңіздің жылдамдығыңызды ең болмағанда 2 есе ғана арттырыңыз, яғни 150 сөз емес, 300 сөз минутына оқыңыз. Мына кітапты оқуға 2 сағат жұмсаудың орнына 1 сағат ғана жұмсайтын боласыз. Сондықтан біз жылдам оқуды насихаттаймыз және оның пайдалы екеніне 100% сенімдіміз. Және осы дағдыны, осы 21 ғасырдағы ең қажетті қабілетке сізді де үйрете аламыз. Сондықтан жылдам оқуды меңгерейік, курстарда көріскенше.